Мылқаудың махаббаты. Екінші бөлім. Құлыным-ау, босат қызды, не істегенің бұл деп шырылдап жүгірген анасының қасына қабаттасып, қожа да жетіп жүгіріп келді. Қожаны көрген Рысқұл алтынды қайтадан бетінен шөпілдетіп сүйе бастады. Бітті апа, Рысқұл алтынды жақсы көретінін маған айтқан еді. Бұл алтынды үйге келіншек етіп түсірдім дегені. Шымылдық бар ма еді деп қожа Шарипаға ыржың ете қалды. Ойбай құдай-ай, не дейді, екеуі де жас қой әлі деп Шарипа ұлына жақындағысы келіп еді. Анасына қарар ұлы жоқ. Алтынды үйге кіргізді де қайыра есікті тарс жапқан Рысқұл сыртқа шығып міз бақпай есік алдында тұрып алды. Үйге ешқайсың кірмейсіңдер, кіргізбеймін дегендегісі еді. Мен айтсам, бұл оқиғаға алтынның өзі кінәлі. Рысқұлға кеше ғана мен сені жақсы көремін, сен маған үйленесің бе деп хат жазған екен. Рысқұл оқи алады, оқуды мен үйреткенмін. Енді соған Рысқұл сеніп қалып тұр. Үйленемін дейді деп қожа әңгіменің ашығын айтты жиналған жұртқа. Осы кезде алтынның әкесі Кемел де келді кер атымен құйғытып. Атынан түсе салысымен шылбырын қолына ұстаған күйі түсін суытып, не болып жатыр мұнда? Әй Шолпан, қыз қайда? Деді дауыстап әйеліне. Шолпанда үн жоқ, күйеуі қолындағы қамшымен салып жіберер деді ме, оның қасынан әрірек ығыстады. Шарипа ұлын ақтап Кемелге қожаның айтқанын бұлжытпай айтып берді. Әй қожа, сен түсіндір анау Рысқұлға, алтынды бері шығарсын, бірақ ауыз сөзін естимін. Сөйтіп хат жазғаны рас па, өтірік па? Рас болса, өз обалы өзіне, бердім Рысқұлға, ал өтірік болса, мына Қайназардың баласын өз қолыммен қазір үйден мылтық әкелемін де атып тастаймын, деді Кемел ақырып. Қожа Рысқұлмен ымдасып, күбірлесіп, екеуі есікті ашып, алтынды сыртқа алып шықты. Алтын есік алдындағы жиналған адамдардан ұялса керек, басын төмен салбыратып жіберген. Ал қызым сөйле, сүйекке таңба салып қарабет етпе, шыныңды айт. Ана Мылқауға хат жазғаның рас па? Кемелдің даусы саңқ етті. Көке, кешір мені, көке, ойнап әшейін не жауап жазар екен деп хат жазғаным рас еді. Мен ойлағанмын, Мылқау жазуды білмейді, әріп танымайды деп. Алда қызым-ай, отпен ойнағаныңды қайтейін, міне жеңілтектің кесірі, деді әкесі. Маңдайына Мылқауды жазып ақ тұрған екенді. Ел жұртқа масқара еттің ғой, бұл деген нағыз жігіт емес пе, ойнағаныңды қайдан білсін? Болды енді, қаласың осы үйде, үйге қарай саған жол жоқ, деді де атына ырғып мінген бойда қамшыны кер атқа бір салып кете барды. Шарипаның есігінің алдында топтасқан көпшілік тегін қызыққа батты да қалды. Шашу қайда Шарипа, келінді болдың, құтты болсын, Кемел мен Шолпанға құдағи болдың деп дабырласып кетті. Алтынның 18-ге толмай тұрмысқа шығуы аудандық оқу бөлімінде үлкен әңгіме болып, Ораз ағай мектеп директорлығынан түсті. Математика пәнінен қатардағы мұғалім болды. Тұрсынкүл апай қатаң сөгіс алыпты. Келесі жылы біз 8-ші сыныпты бітіргенде алтын кішкентайлы болды. Ауылда 10 жылдық орта мектеп болмаған соң 8-ші сыныпты бітіргендер жан жаққа тарадық. Мен алдымен Қызылордаға, одан әрі Алматыға оқуға кеттім. Қызмет бабымен әркім ар жаққа кетіп, ауылдан хабар мүлде үзілді. Бірақ ел адамдарынан естуімше, Рысқұл мен Алтын тәту-тәтті 20 жыл бірге өмір сүріпті. Екеуінен 4 ер бала дүниеге келіпті. Рысқұл да әкесі сияқты ұйқыдан оянбай қалып, 40 жасқа жетпей қайтыс болған екен. Ал Алтын ауылда балаларының қасында салиқалы ана екен. Біздің хаттарымыз сандықта сақтаулы. Ұрпақтарымыз екеуміздің сүйіспеншілігіміздің қалай болғанын осы хаттардан біледі, дейді екен сырласқандарға. Ауылға барып Алтынға кездесіп, екеуінің сандықтағы хаттарын бір оқысам-ау шіркін деп жүргенде Алтын да ана дүниеге сапар шегіп кетіпті. Астанада қолөнер шеберлігінің республикалық көрмесі болып бара қалдым. Көрме залында көрермен соншалық мән беріп
таңқалыс білдірген ағаштан оюланып жасалған әдемі аққу құстың кескіндемесі «Аққуым менің» деп аталыпты. Авторы Қайназаров Рысқұл. Кейін анықталғандай, жары алтынға арнап өз қолымен салған Рысқұлдың кескіндемесін ұлы көрмеге әкеліпті. Тілі жоқ мылқаудың сүйіспеншілігі мен таза махаббаты өнер құдіретімен сайрап ақ тұр.